Баршаңа сәлем, арнамыздың кезекті шығарылымына қош келдіңіз. Бүгінгі видеода шынайы өмірге негізделген атыс шабыс Гангстер Коп и Дьявол фильмінің қысқаша баяндамасын көретін боласыз. Видеоны соңына дейін мән беріп көріп, лайықты бағаңызды қойып кетіңіз. Ақ түсті көлік қала көшелерінің бірімен жүріп келе жатыр. Кейіннен қара түсті көліктің соңынан аңди бастайды. Барар жерге таяған кезде ақ көлік алдындағы қараның артқы жағынан келіп соғады. Кейін қара көліктің ішіндегі шыққан камерасын иесі қолына ұстап, соғылған жерлерді түсіріп жатыр. Тиісінше ақ көліктен шыққан адам бұған атылып, оны пышақпен бірнеше мәрте жаралап кетеді. Жауыз адам істеген тірліктерін артын тазалап, дымын қалдырмай кетеді. Тамыз айы 2019 жыл. Көлік ішіндегі екі полицей қызметкері ауа райының ыстығынан қиналып отыр. Осы уақытта радиодан адам өлтіру қылмысының тіркелгендігі жарияланады. Арасындағы біреуі детектив Чон Тхесок көліктен шығып алдындағы тұрған крутой бандиттерді итеріп өтіп, өзіне сенімді түрде ойын автоматтары орналасқан жерге кіріп бара жатыр. Оны күшпен тоқтата алмаған соң ақшалай пара беріп те көреді. Бірақ бұл жігітке ұнамайды. Ол заңсыз ақша айырбастаумен айналысқандарды тұтқындап жатыр. Мафияның басшысы Чан Донсу спорттық залда бокс грушасын ұрып дайындалуда. Оған келген жігіт Донсуға кешегі ойын автоматында болған жайттарды жеткізіп жатыр. Гангстер өзінің адам болып кеткен есептеліп кеткен полиция басшысына хабарласып, адамдарды жұмысыма кедергі келтірмесін деген әңгіме айтады. Тхесок қолына түскен заң бұзушыны ұстап, оны қылмыс болған жерге жеткізуге мәжбүрлейді. Жігіт қылмыскерді мопедке кісендеп қара көлікке қарай барады. Ал қылмыскер мына жерден қашуға тырысуда. Тхесок қара көлікке жақындап қылмыс айғақтарын іздеп жатыр. Нәтижесінде көліктің астыңғы жақтарынан бүлінген заттарды байқайды. Донсу Сандо атты бандитпен кездесу үстінде. Бұл Сандо қапалы, себебі қаладағы құмар ойындарының барлығы Донсу елге кетеді. Екі бастықтың әңгімесіне жанындағы күзетшілер араласа бастайды. Донсу қызып кетіп, өзінің күзетшісін ұрып, жалаң қолмен алдыңғы екі түсін жұлып алады. Осындайда жауыз көріністен соң Сандоның айтар сөзі қалмайды. Полиция учаскесінде қызметкерлер кешегі орын алған қылмыс жайлы білуге талпынуда. Өлген адамның жауы да, қарызы да болмағандықтан үлкен сұрақтар бар еді. Тхесок өзіне сенімді түрде бұл қылмыскердің тұрақты түрде осы іспен айналысады деп жауап беріп, екі бірдей дәлел келтіреді. Суреттерге қарасақ, соңғы айда болған өлім қылмыстарында бір пышақ қолданылған. Бірақ қалған тыңшылар бұл істі тонаушылық деп санайды. Капитан болса Тхесоктың еш рұқсатынсыз ойын автоматтары орналасқан жерге кіріп, істеген істері үшін ұрсады. Ал жігіт жай ғана өз міндетімді атқардым деп құтылады. Донсу ешқандай да күзетшісіз өз үйіне жетпекші, көліктің рөліне отырып жолға шықты. Жолай гангстердің көлігіне бірдеңе соқты. Ол көліктің есігінен шығып қараса, оның бамперін ақ көлік келіп соққан екен. Донсу полиция шақырмай-ақ тарқасып кеткісі келді, бірақ маньяк оған жақындап келіп, екі мәрте пышақтап кетеді. Бірақ Донсу да қарсылық көрсетіп, оны да пышақпен жаралайды. Маньяк көлігіне отырып қашып кетті. Мафия бастығын жедел жәрдем алып кетті және бара сала ота жасауға кіріседі. Донсудың адамдары бұл істі Сандоның адамдары жасады деп есептеп, екі ұжым арасында төбелес ұйымдастырады. Маньяк киіміндегі қан іздерін кептіріп, жарасын емдейді. Бұл тойымсыз бәле қайта қылмыс жасауға аттанып, үйінің жандағы қаусаған кәрі шалдың шаруасын тындырады. Донсу есін жиып, шабуылдағандардың бандиттерге қатысы жоқтығын көмекшісіне айтады. Ол өзіне шабуылдаған ақ машинаның жаттап алған нөмірін жазып, осыны табуды бұйырады. Кейін бұған Тхесок келіп, қылмыс жайлы бірер ақпарат алу шешеді. Бірақ Донсу бұл іске полицияның араласқанын қаламайды. Детектив Донсудың бамперінен өлген сол ағайды осы уақытқа дейін қылмыстардағыдай бұда да сол іздері. Тхесок капитанға келіп, Донсудың артын жаба беруді доғару керектігін және де кешегі болған қылмыста ол маньяктың түрін көргендігін, оны тергеуге алуды айтады. Капитанға бұл сөздер ұнамады, сондықтан Тхесокты қуып шықты. Жауыз маньяк жанармай бекетіне келіп бір стакан сусын алуда. Және бұл жерге жүк көлігінің жүргізушісі де келеді. Бұл да бір жүрген көтауыр жігіт екен. Маньяк оны көре сала күнделікті жасап жүрген жұмысын тындырады. Маньяк құрбанның жүк көлігіне мініп жолға шығады. Біраздан соң артқы кабинадан екінші жүргізуші оянады. Маньяк ыржалақтай күліп, екеуі ара тартыс басталды. Айқас кезіндегі пышақ жол жиегіне түсіп кетті. Донсудың сипаттауымен суретші қыз маньяктың түрін салып шығады. Және бұл сурет оған шынымен де айнымай ұқсайтын еді. Донсу суретті көмекшісіне беріп, оны полициядан бұрын тауып келуді бұйырады. Тхесок қайта Донсуға келіп, оны тергеуге ала бастайды. Оның айтуынша, егер толыққанды мәлімет бермесең, құрбандар саны көбейе береді, ал мафия басшысы оны табатындығына сенімді. Кейін Донсуға көмекшісі келіп, маньякты іздеу әлі нашар күйде жүріп жатқандығын айтады. Донсу үшін маньякты ұстап өлтіру абыройын қалыпқа келтіру үшін маңызды, және бұлардың қолында жол жиегіндегі түскен маньяктың пышағы түседі. Донсу Тхесокпен байланысқа шығып, оған берер мағлұматы бар екендігін айтады. Екеуі кездесіп, детективтің қолына маньяктың суреті түседі және де Донсу оның түнде шабуылдайтындығын айтады. Екеуі маньяктың тезірек қолға түсіру үшін бірігіп жұмыс жасай бастайды. Донсу полицияға оның ДНК-сы арқылы маньякты анықтауды ұсынады. Бірақ бұлай жасаса темір тордың арғы жағында Тхесок шығуы мүмкін еді.
Тхэсок топтарына тағы да бір детектив қосылды. Ал Донсудың миындағы жоспар бойынша олардың полициямен бірге маньякты тауып оны өлтіру болды. Екінші кезекте оның жарақаттануынан соң құтырып кеткен Сандоны жазалау тұрды. Ол оны сенімді түрде өздерінің адамдарының біріне маньяктың пышағын беріп, Сандоның көзін құртуды бұйырады. Оның адамы тірлігін жақсы тындырып, маньяктың пышағын сол жерде қалдырып кетеді. Донсу Тхэсокқа жауыздың көлігін береді. Олар көліктің ішін зерттей келе бірнеше құрбанның ДНК-сын қалдықтарын тауып, бұл өз кезегінде кінәлінің бір адам екендігін дәлелдеді. Тхэсок Донсудың әдейі Сандоның өлтіріп, сонда пышақты қалдырғандығын ойша біліп қояды. Жігіт гангстерге бір шапалағын береді, бірақ шымыр бандит оны еш қиналмастан құлатады. Келесі күні теледидарлар Сандоның өлімі жайлы және де осы іске кінәлі маньяк деп табылғандығы айтылады. Осыны көріп отырған маньяк мен бұны жасамадым деп айтып қалады. Осыны естіген жігіт оған біртүрлі қарап қалады. Ал маньяк оның жанына келіп, иығын басып шығып кетеді. Барлық бандиттер, гангстерлер Сандоның жаназасына келді. Мұнда маньяк та бар еді, және де ол Донсуға қарап тұр. Жауыз жігіт Сандоның адамдарына келіп, парақ беріп кетеді. Парақта Сандо менің пышағыммен өлді, бірақ менің қолымнан емес. Осыдан соң ол көзімен Донсуды нұсқайды. Кейін екеуі көлікті тексеріп қан іздерін табады. Осы сәтте Сандоның баскесерлері бұларға кек алмаққа келген екен. Екеулеп олардың көздерін қиналмай құртады. Тек Тхэсок адам өлтіріп өзін кінәлі сезінеді. Осыдан соң Тхэсок қалада маньякты байқап командасымен оны қуалай жөнеледі. Бірақ оған құтылудың мүмкіндігі туды. Бірақ іздестіре келе, оның осы маңайдағы асханада тамақтанған белгілі болады. Олар ішілген бутылкалардың барлығында оның саусақ іздерінен іздестіре бастайды. Тхэсок өзінің әріптестеріне маньяктың ДНК-сы арқылы жеке ақпараттарын білу жайлы сөйлеседі. Олар осылай көліктің айғақтарымен салыстыру арқылы оның 3 ай бұрын жоғалған жігітке тиесілі екендігін анықталады. Тхэсок жігіттің квартирасына келіп тексере бастайды. Оның бөлмесінен біртүрлі ақпараттар тауып алып, суретпен салыстыру арқылы осы жігіттің маньяк екендігін анықтайды. Тхэсок бұл жайлы командасын айтып, бүкіл қалаға суретті таратып, іздей бастайды. Өткен кеткеннің барлығынан іздеп сұрастырып, әрбір қуысты қарай бастайды, бірақ нәтижесіз. Донсу жаңбырлы күні Тхэсокты күтіп тұр. Одан кейін жандағы мектеп оқушысы өзінің қолшатырын береді. Кейін бұлар жинал көңіл көтеруді шешеді. Осы уақытта жаңалықтардан Донсу қолшатыр берген қыздың өлгендігі жайлы айтылады. Гангстер маньяктың өзін мазақ етіп жүргендігін түсінеді. Ол барлық адамдарын оны іздестіруге жібереді, және де оны машинада отырған жерінен байқап қуады. Донсу оның көлігіне соғады, бірақ маньяк қашып кетті. Оны Донсудың адамы қашып бара жатқан жерінен ұстап алады. Екеуі төбелесіп, соңында маньяк оны пышақтап құтылады. Донсу қашқын маньякты караокеде тығылып отырған жерінен тауып алып, иттен де бетер ұрып теуіп тастайды. Кейін оның басын кесуді шешеді, бірақ осы кезде Тхэсок келіп оны талдырып, қылмыскерді бөлімшеге алып кетеді. Өкінішке орай бұл жауызды өлім жазасына кесуге айғақ жеткіліксіз болып, оны түрмеге алып кетеді. Ашулы Донсу Тхэсокқа ол отырған түрмеге түсуін бұйырады. Донсу әдейі сотталып, ол отырған түрмеге келеді. Ол мәз болған күйі осында кіріп келуге, және де явно ол оны аямай ұрады. Фильм ұнады ма? Сарбала YouTube арнасына тіркеліңіз және де таратып отырыңыздар. Біздің каналдың үлкен мақсаты бар. Келесіде кездескенше аман болайық.